Армысыздар, ұлттық арнада ақпарат, студияда Қайрат Айдаш. Үкімет басшысы Асқар Мамин алдағы 7 жылда елімізге келетін импорттық тауарлардың үлесін 1,5 есеге төмендетуге уәде беріп отыр. Бүгін үкіметтің отырысында премьер-министр отандық өндірістің әлеуетін арттырып, қазақстандық өнімнің көлемін көбейтуге байланысты негізгі міндеттерді атады. 2025 жылға дейін елімізде 300-ге жуық жаңа жоба іске қосылады деп жоспарлануда. Үкімет басшысы 7 жылда қарапайым заттар экономикасының көлемі 2 есеге артады. Осылайша импорттың үлесі 59%-тен 37%-ке дейін түседі. Былтыр Ақордада өткен жиында президент Нұрсұлтан Назарбаев банктерге қосымша 600 миллиард теңге бөлуді тапсырған еді. Бұл қаржыға өңдеу өнеркәсібі мен шикізаттық емес экспортқа бағытталған жобаларды қаржыландыру көзделген. Бүгінде бұл бағдарламаға екінші деңгейлі 5 банк қатысуда. Бір айдың ішінде кәсіпкерлерден 35 миллиард теңгенің 30-дан астам өтінімі түсіп үлгерген. Болжамды есептеулерге сәйкес 2025 жылы қарапайым заттар экономикасы тауарларын өндіру көлемі 4 триллион теңгеден 9 триллион теңгеге дейін ұлғаяды. 2025 жылға дейін бүкіл Қазақстан бойынша 16 мыңнан астам өнімді тұрақты жұмыс орны құрылады. Бұл аса маңызды әлеуметтік экономикалық міндет болып табылады. Бизнесті автоматтандыру заман талабы, сол арқылы еңбек өнімділігі мен табыс көлемін арттыру ең тиімді жол. Астана Хаб халықаралық IT стартаптар технопаркі осы бағытта әлемдегі танымал компаниялармен бірлесіп жұмыс істеуде. Дәл қазір бизнес процестерді роботтандыруға арналған шешімдер таныстырылып, талқылануда. Айтулы жиыннан тілшіміз Ербол Мәндібек хабарлайды. Астана Хаб халықаралық IT стартаптар орталығы іске қосылғалы бері оған деген қызығушылық айтарлықтай артып келеді. Енді міне әлемге әйгілі Microsoft компаниясы Астана Хабпен әріптестік орнатып, бірлесе жұмыс істеуге ниет білдіріп отыр. Microsoft-тың Қазақстандағы директоры Тибор Каляктың айтуынша, еліміздің экономиканы цифрландыруға әлеуеті өте зор. Осы ретте ол Астана Хабтың ішінде жүзеге асырылып жатқан стартап жобаларға өте жоғары бағасын берді және оны одан әрі дамытуға, жетілдіруге дайынбыз дейді. Біз Қазақстанда бұлттық есептеулер және жасанды интеллект технологияларын жасап жатырмыз. Осылайша цифрлы Қазақстан бағдарламасы аясында бизнестің тиімділігін арттыру бойынша қолайлы шешімдер шығаруға атсалысамыз. Астана Хабтағы әрбір бағдарлама жасаушыға қажетті шешімдерді қолжетімді ету қазақстандық девелоперлер мен IT стартаптарды дамытушылардың келешегі зор. Дәл осы шараға отандық акселераторлар, яғни IT стартап жобаларға зерттеу жасайтын, қолдайтын әлеуметтік институт өкілдері қатысуда. Олардың ойынша еліміздегі ірі кәсіпорындарды, шағын және орта бизнесті сандық форматқа ауыстыруға атсалысатын ақылды білікті мамандар жетерлік. Мысал үшін айталық, әлемге әйгілі Uber компаниясының ешқандай машинасы жоқ. Jack Ma жүзеге асырған Alibaba компаниясының тауар сақтайтын ешқандай қоймасы жоқ. Бұлардың барлығы IT технологияның мүмкіндігін мейлінше пайдаланып, миллиардтап пайда тауып жатыр. Жалпы әлемдік экономика, жаһандық бизнес адамның емес, көбіне ақылды роботтардың, компьютерлік бағдарламалардың көмегіне көптеп жүгінуде. Қазақстандық IT технологияның діттеген мақсаты осы. Кішкене ғана мерзім уақытында біз 150-ден артық стартап жобаларды, стартап топтарды жинадық. Осыдан Астана Хабтың төңірегінде бұл енді халық санына келетін болсақ бір 400-500-ге жуық адам. Негізінде қазіргі таңда біздің жобалар осы кішкене мерзім ішінде 300 миллионнан жуық инвестиция тартты. Қазақстандық IT технологтар дәл қазір жасанды интеллектінің бизнес ретіндегі маңыздылығына мән беріп жатыр. Себебі бұл саладағы әлемдік қаржы айналымы триллион доллардан асады деп болжануда. Яғни Астана Хаб қазір ішкі нарықтың сұранысын орындаса, келешекте алыс жақын елдердің қажеттілігін қамтамасыз етуге қамдануда. Ербол Мәндібек, Дархан Әлібек, ұлттық арна. Батыс Қазақстанда шілдеден бастап 21 мыңнан астам әлжуаз отбасы атаулы әлеуметтік көмек алады. Мұндай жанұялардағы әр балаға 20,789 теңге жәрдемақы беріледі. Және табыс көзін есептегенде бұрынғыдай шәкіртақы, жәрдемақы тағы басқа көмек кіріске саналмайды. Жалпы өңірде 12 мыңнан астам көп балалы отбасы бар. Олардың жәрдемақы алуы жеңілдейді. Бұрынғыдай 8 құжаттың орнына тек бір ғана жеке бас куәлігін тапсырса жеткілікті. Баспана мәселесі де назарда. Биыл Орал мен Ақсай қалаларында 20 көп қабатты, ал ауыл аймақта 70 тұрғын үй құрылысы басталды. Көп балалы отбасымыз, 5 баламыз бар. Жасым 30-да. Қазіргі уақытта Теректі аудандық ауруханасында әлеуметтік қызметкер болып қызмет атқарып жатырмын. Былтыр АСП ретінде 300 мың теңге көлемінде қаражат бөлінді бізге.
оның 145 мыңына ірі қара мал алдық, а екінші бөлігіне жаңа ірі қара малға жем шөбін алдық. Жаңа өзінде жұмыспен қамту жәрмеңкесі өтті. Осылайша 200-ге жуық адам жұмысқа орналасты. Олардың көбі коммуналдық мекемеде жұмыс істейтін болады. Кейбірі құрылыс компанияларына қабылданған. Бұл жолғы жәрмеңкеге 23 жұмыс беруші қатысты. Екі қолға бір күрек таппай, жарты жылдан бері сенделіп жүрген Бекмұрат Ешниязовтың бүгін жолы болды. Ә дегеннен ірі құрылыс компаниясынан ұсыныс алды. Вақтылы деп отыр, вақтылы. Жұмысқа енді қабылдандық қой. Бұйырса енді жасап көру керек, өзім енді жұмыссыз жүргеніме жетейдей болды. Жаңаөзенде жұмыссыздар кезегінде 1800 адам бар еді. Бүгінгі жәрмеңкеде оның 187-сі тұрақты жұмыс тапты. Маманға сұраныс салған мекемелердің дені Ақтаудан келді. Сондықтан облыс орталығына барам деушілерге жатақханада қарастырылған. Разнорабочийлер бар, сварщиктер бар, электриктер бар, стропочиктер бар. Жалпы құрылысқа байланысты мамандарды іздестірудеміз. Осы 22 адамның ішінде тізім келгендердің ішінде сұрыптап 10 адамды жұмысқа алу мақсатында келіп отырмыз Жаңаөзен қаласына. Қазіргі таңда 30 жұмысшы бізге хабарласты. Оның ішінде 11 нақты жұмысқа кіретін болып шешті. Әртүрлі мамандық бойынша жұмысқа қабылдап отырмыз. Оның ішінде стропольщик те бар, бетончик те бар, каменщик те бар. Жәрмеңкенің нәтижесінде мамандығы сұранысқа сай келген тұрғындар қажетті құжаттарын әзірлеуге кірісті. Ал жұмыс таба алмаған кейбір азаматтар біліктілік курстарына жолдама алды. Сондай-ақ бизнеске бет бұрам деушілерге мамандар мемлекеттік бағдарламаларды егжей-тегжей түсіндірді. Маңғыстаудан Аягөз Оралбайқызы, Фархат Шатқам, Қазақстан ұлттық арнасы. Венесуэла оппозициясының лидері Хуан Гуайда Каракасқа оралды. Ол Латын Америкасы елдеріне барып, өңірдегі елдерді президент Николас Мадуроға қарсы қысымды күшейтуге үгіттейтін науқан жүргізді. Гуайданы Каракас халықаралық әуежайында мыңдаған жақтасы қарсы алды. Олардың алдында сөйлеген сөзінде Гуайда 700-дей венесуэлалық әскеридің өз жағына шыққан мәлімдеп, халықты сенбіде жаппай шеруге шығуға үнді. Негізінен Венесуэла билігі оппозиция лидерінің елден шығуына тыйым салған еді. Сондықтан Гуайдаға қамалу қаупі төніп тұр. Ал әлемнің 50-ден астам мемлекеті оны Венесуэла президент ретінде мойындады. АҚШ пен өзге де батыс елдері Мадуро екінші мәрте президенттікке заңсыз сайланды деп есептейді. Дегенмен мұны жоққа шығарған Мадуро мемлекеттік институттарды бақылауда ұстап, елдің қарулы күштері қатарындағы лауазымды тұлғалардың қолдауына сүйеніп отыр. Сирияның шығысында Даиштың соңғы ауылынан 500-дей адам Сирия демократиялық күштеріне берілді. Олардың қатарында шетелдік содырлар да бар. Мұны осы экстремистік топпен соғысып жатқан күрт отрядтарының өкілдері мәлімдеп отыр. Олардың сөзінше Бағоз ауылынан тағы 200-дей адам эвакуацияланады. Жалпалғанда бұл елді мекеннен 40 мыңдай адам шығарылған. Көп әйелдер мен балалар. Даиштың қарамағындағы ақырғы анклавты алу операциясы баяулап отыр. Өйткені күрт жасақтарының айтуынша экстремистер бейбіт тұрғындарды тірі қалқан ретінде пайдаланып отыр. Елордада еліміздің жас дипломаттар туралы Қазақстан дипломатиясының жаңа есімдер атты кітаптың таныстырылымы өтті. Тұсаукесерге сыртқы істер министрінің орынбасары Роман Василенко, жас дипломаттар және президент жанындағы мемлекеттік басқару академиясының тыңдаушылары қатысты. Кітапқа 26 жаңа есім енген. Шығарманың алғы сөзін еліміздің бұрынғы сыртқы істер министрі Қайрат Әбдірахманов жазған. Еңбекте тәуелсіз Қазақстанда туып өскен жас дипломаттар туралы әңгімеленеді. Жалпы бұл жоба былтыр жазда Қазақстан дипломатиялық қызметінің 26 жылдығы қарсаңында ұйымдастырылды. Сол кезде сыртқы істер министрлігінің Фейсбуктегі ресми парақшасында дипломатияның 26 жаңа есімі жобасы басталған еді. Осы үлкен тәжірибелі дипломаттар отыр. Қазір залда олар өз тарихын айтып жатыр. Дипломатия алғашқы тәуелсіз дипломатиясы қалай құрылды, алғашқы жылдары қалай қиын болды, соның бәрін бізге енді қызық әңгіме ретінде айтып жатыр. Алдағы уақытта менің ойымша бұндай кездесулер жоспарда болады. Сондықтан бұл бағыттағы жұмысты жалпы менің ойымша ары қарай жалғастыру керек. Астанада өтіп жатқан шахматтан әлем чемпионатының шеребе тарту рәсімі өтті. 14 елден жиналған 20 команда бірінші турдағы қарсыластарын анықтады. Қазақстанның қыздар құрамасы бүгін ресейлік әріптестерімен ой жарыстыратын болды. Бұған дейінгі кездесулерде өкінішке орай көрші ел спортшыларының мысы басым екендігі байқалатын. Дегенмен жерлестер жеңіс тұғырынан көріну үшін барын салатындарын айтты.
Өзіміздің елді ойнап жатқандығымыз әрине бізге көмек болады. Жанкүйерлердің қолдауын сезінеміз. Жалпы біздің команда соңғы 10 жылдағы үздік құрамалардың бірі десем болады. Бұл чемпионат біз үшін керемет дайындық болғалы тұр. Осы құраммен олимпиадаға жетсек, нәтижелі өнер көрсетеміз деп сенемін. Бөлсер ақпараттың реті осындай, сағат 17:00-де қайта қауышқанша.